Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермен, біздің каналға қош келдіңіз. Әлемде және Қазақстанда болып жатқан жаңалықтарды алғашқылардың қатарынан бірінші болып білгіңіз келсе, арнамызға жазылып, лайк түймесін баса кетіңіз. Атырауда өрт шығып, 9 қабатты үйдің сырты жанып кетті. Тілсіз жау 9 қабатты тұрғын үйдің 250 шаршы метр болатын сыртқы қаптамасы жанып кетті. Атырауда көп қабатты үйден өрт шықты деп хабарлады Түркістан.kz облыстық ТЖД баспасөз қызметіне сілтеме жасап. 1 қаңтар түнгі 2:30 шамасында Атырау қаласы Нұрсайы ықшам ауданы Елорда даңғылы бойында орналасқан үйдің қаптамасынан өрт шыққаны туралы хабар түскен. Шақырту орнына жеткен өрт сөндірушілер 9 қабатты фамилий тұрғын үйінің сыртқы қаптамасының ашық отпен жанып жатқанын анықтады. Мамандар шұғыл түрде өрт сөндіру жұмысын жүргізіп, жалынның тұрғындар тұратын бөлігіне ұласуына жол бермеді. Тілсіз жаудан 9 қабатты тұрғын үйдің 250 шаршы метр болатын сыртқы қаптамасы жанып кетті. Айта кетейік, отты сөндіруге ТЖД 53 қызметкері 8 техника жұмылдырылды. Толығырақ төмендегі сайтымыздан көре аласыздар. Егер де біздің видеоролик ұнаса, подписаться және бір ғана лайк түймесін басып кетулеріңізді сұраймыз.